жалпы жекпе-жекке мен Америка Құрама Штаттарында 2 ай дайындалдым. Осында спарринг партнерлермен американдық бокс мектебіне үйреніп кішкене бұл жақтың стилі басқа. Сол себепті 2 ай дайындықтан өттік, жекпе-жекке ойдағыдай келдік. Жекпе-жек ойдағыдай болды. Бір кей жерлері болды. Енді жалпы бірінші раундта өзім соққы жібердім. Одан кейін екінші раундта өзіне соққы удар өткеннен кейін ол кішкене мұрны сынды ма, сонымен кішкене тоқтады. Ұрып жатқанда ударға құлады, сонымен жеңіске жеттім. Бірақ осы Америка елінде үйренген заттарымызды, жаңағыдай техника тактикаларымызды толықтай істеп үлгермедім деп ойлаймын. Себебі екі ғана раунд болды. Енді бір жағынан жеңгенімізге қуаныштымыз, екінші жағынан тәжірибе алғанымызға қуаныштымыз. Бұйырса еліміздің туын көтеріп желбіретуді мақсат қылдық. Бұйырса сол жолда жүріп келеміз енді. Америка штаттарында өз басым 2 ай толықтай болдым. Осында Топ-рэнк залында Кейк Арома бізге көмектесті. Сол жерге келген боксшылар болды, спарринг партнер болды, көптеген спортшылар болды. Және осы оқу жаттығу жиындарымызға бізге көңіл бөлген Сүлеймен промоушн басшылығына, Ибрагим ағамызға көп көп алғысымды білдіремін. Себебі бірінші Алла, екінші сол кісінің арқасында осында өзіміздің өнерімізді, өзіміздің жерімізді, туымызды көрсетіп алдық. Ибрагим ағамыздың арқасында шүкір кішкене болсын жетістікке жеттік деп ойлаймын. Сүлеймен промоушн ұжымына, басшылық ұжымына үлкен алғысым шексіз. Қазақ жігіттері Америка штаттарында өзін көрсетуге мүмкіндік беріп жатқан ол деген үлкен жетістік.